Кішкентай жұлдыздар үлкен байқауда. Ең дарынды, ең өнерлі өрендер бала шабыты байқауында. Орта Азиядағы ең үлкен. Бір бөлігі Өзбекстанда, екінші бір бөлігі Қазақстан аймағында жайғасқан. Адамлар оны ақылға ұрасып пайдалану нәтижесінде әзірге күнде құрып қалу дәрежесіне жеткен Арал теңізі еді. Кеше гүрлеп тұрған үш сай портында бүгін кораблер қойып шықты. Көшіп кеткен балықшылар жұртында жатар жайлап кемелердің тұсында. Есіне қонба ермек болып көмілген ессіз пароходтар қадыр баржалар, палубалар құмнан зорға көрінген каютаға кірген самал зар шығар. Я инсан, не деген тарихи ой? Бұл мүлдерді соққан адамның қолы тақтайын қопарып темірін қиып металл сынығына алмақта болды. Құдды динозавр қабырғасындай кемесілдерді сүйенді мұсақ. Қорқынышлы еді қабір басындай жүрегімді тырнар бері қамаса. Өлі жақсы қалған дашының қарауыл арысын тыңлап қарасам, кім біліпті өлтірген яшының ертегі ескендей тәсігін қаласы. Базыда үш сайметтен самал ескенде қорқынышлы сестер келеді дейді. Жынның ойнағындай от шағып түнде біреулер шу басып жүреді дейді. Шырпылдаған қансы сесті шыққанда ыңырысып жылаған еркек дауысы. Құлағыма тал тал келеді сонда кімлердің күлкісі қамға оласы. Ескі адам байқұс балықшы қабыры. Бұл жорамалынан дересек болар. Жазаламақ болса күнәқтарларды тәгізе жер басып жүріп болады. Иесі болмайды үлкен қылмыстың, жуаққа тартылмас оны ешбір заң. Бұл нәпсіға байдығынен тұрмыстың өзі бұл қылмысы әуізгер болды. Тәбиғатта мейірім түпе, тартып ал деп біз маңдайшаға жазып қойғанбыз. Тыңнан жер аш, ал алтынды артып ал деп теңізді құртуға да барғанбыз. Ақ сүті қорланған ана табиғат енді біздің жауыз құштанымызды қырда қалған сынық маштаға байға қатаң жазалауға кірісті бізді. Жазаның үлкені елі алдында бұл тек басламасы, бұл ойыншығы деп тұрғандай болар үш сай портында жатқан кораблер қойымшыға.